Алматы соты адвокаттардың арызын қабылдамады. Қорғаушылар экс-әкім Виктор Храпунов пен оның әйелі Лейла Храпунова және тағы 10 адамға қатысты қылмыстық істі тоқтату туралы өтініш білдірген еді. Қорғаушылар оқиға осыдан 14 жыл бұрын болған негізге алған. Судья Қасым Қалмағанбетов бұл арыз қанағаттандырылмаған жеткізді. Заң талаптарына сәйкес көзделген, егер сол істі қысқартуға сотталушылардың бірі немесе жәбірленушілер қарсы болса, немесе басқа да мән-жайлар бас сот талқылауында зерделеуді қажет етсе, сот талап-тілекті қанағаттандырусыз қалдырылады. Сондықтан талап-тілек қанағаттандырусыз қалдырылды. Барлық істің мән-жайлары бас сот талқылауында талқыланғаннан кейін тиісті шешім қабылданады. Ал айыпталушылардың бірі Серік Есмұхановтың адвокаты қылмыс құрамының жоқтығына байланысты өз қорғаушысын күдікті санатынан куәгер санатына ауыстыруды қажеттігін айтты. Алайда судья жәбірленуші тарап наразылық білдіргендіктен бұл өтініште қанағаттандырылады деді. Естеріңізге сала кетейік, Алматының экс-әкімі Виктор Храпунов пен оның әйелі және тағы 10 адамға қатысты ұйымдасқан қылмыстық топқа $250 миллион жымқырды деген айып тағылып отыр. Ерлі-зайыпты Храпуновтар мен істің тағы бір фигуранты Айяр Ильясовке сот сырттай үкім кескен. Оларға халықаралық іздеу жарияланды. Ал қылмыстық топтың қалған 9 адамына ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасы қолданылған. Бұл іске 200-ден астам куәгер ретінде шақырылмақ. Қылмыстық істің негізгі отырысы тамыздың 6-сына белгіленді. Алматыда тәуелсіз кәсіпкерлер палатасының төрағасы Талғат Ақауовтың соты басталды. Оған қылмыстық кодекстің 177 бабы 3-4 тармақтары бойынша, яғни ірі және аса ірі көлемде ақша жымқырды деген айып тағылып отыр. Тергеу материалдарына сүйенсек, ол өзі құрған ұйым мүшелерінен ішкі туризмді дамыту үшін миллиондаған қаржы алып қайтармай кеткен. Бүгінде өз ақшаларын алуға 47 адам арыз жазды. Бүкіл республикаға ақыл айтып жатыр, экономикалық жағынан, юридический. Сенуге тура келді, сендік, сондықтан сондай болды. Қанша салдыңыз? Мен $100 мың ақша салдым. Адамгершілік жоқтығы соншалық, кейін жолдасым ауырды. Врачтар трансплантация жасау керек деді, бүйрегіне. Соны ақша керек, сұрап барамыз ғой, жалын бермейді ғой. Қандай наказание алады? Оны жаңағы заң өлшешеді ғой, сот өлшешеді. Біздің талабымыз, ақшамыз қайтарса болды. Еске салайық, Талғат Ақауов Қазақстандағы алғашқы кәсіпкерлер қауымдастығын құрғандардың бірі. Құрамына 1500-ден аса іскер азамат тіркелген ұжымды 10 жылдан аса басқарған ол 2014 жылы қаржы жымқырды деген күдікке ілікті. Бірақ сол жылдан бастап бой тасалаған кәсіпкер араға тек 4 жыл уақыт салып Қарағанды қаласында ұсталған.